Мен қазақпын. Мен қарапайым қазақ отбасында дүниеге келдім. И барлық қазақтар секілді біз қонаққа барған кезде, бір тойға барған кезде әкемізді әке деп жоғары қоямыз да. Бірақ үйде полный матриархат бізде. Мен сіздерге түсіндіре кетейін. Мен папамның зарплатный карточкасы өмір бойы мамада. Мен даже папам не істеп жүргенін түсінбеймін иногда. Өмірге қандай мақсаты бар ол. Иногда қарап тұрып, на мужик не істеп жүр вообще деп. Мысалға, жұрттың баласы. Жұмыс істейсің. Не үшін? Чтобы айдың соңында айлық алу үшін. Мен папам жұмыс істейді. И айдың соңында просто жаңа айдың басы еді. Ойландыршы. Енді мен үйдегілерім семейде болғаннан мен Алматыда жүремін. И Алматыда жүргеннен кейін WhatsApp-пен жиі сөйлесем. Особенно мамамен. Мамаға бір күні не істеп жатсыңдар десем, папаңа мочалка мен сабынды беріп, моншаға жіберіп жатырмын дейді. Типа мен рұқсат беріп жатырмын. Уже кешке папаның моншаға барып келгенін білем, мамаға тұрып, папаға жеңіл парызбен деп айта салыңыз дедім. И мамадан мынандай сообщение келді, только до конца тыңдаңыздар, хорошо? Рахмет. Айтма. Рахмет, тілеген. Естімей қалғандар болса айтайын, мама тұрып, айтайын нахуй. Папа тізерлеп тұрып, рахмет. Үйдегілер сағынбасын деп, жиі саяхаттап барып тұрам. АСС KZ. Қазақтың саяхаты бітпесін. Барған сайын мамаға қараймын да, бала кезім есіме түсіп кетеді андай. Мнениесі мамада ғана бар кездер бар ғой. Бізге похрен кездер. Даже базарға барған кезде өзіне ұнайтын затты алып береді да бізге, потому что ол арзан. Алып береді да, кигізеді да, әдемі джинсы деп. Өте арзан джинсы, сен анамен көшедегі атасың, қолың қалтада былай. Қолыңды қалтаңнан шығарсаң, қолың көппен бөккен. Мынау не деп. Никогда папаның бір тойға бір жерге бару керек кезде шкафты ашып қойып, так, не кисем екен деген. Көрмеппін мен. Біздің үйде мама как будто GTA ойнайтын секілді. Если папаның киімдерін ауыстыру керек болса, папа NPC секілді тұрады бұлай. Мама тұрып так, ақ көйлек, жасыл көйлек, көк көйлек пальмамен, окей. Миссия тойға барып шайқауына. Мен үйде туған інім бар, бірақ қарындасым жоқ. И сол себепті мама маған жиі бүйтетін. Тілеген, үйна. Мынауың бос отыр ойна. Бергел. Менде қыз жоқ, сол себепті бүгіннен бастап полды сен жуасың. Базар жоқ, аргумент дейбі. Еще пол жуатсан да, молодец балам деп айтпайды ғой. Мен қалай осы олай жуатсың, без желания деп. Қандай далбан полды желаниямен жуат. Нормально жуып отырмын ғой. Қайдағы нормально жуып жатсың? Қарасашы кіргірген жерлер. Сенен кейін екінші рет папаңды жуу керек па ана? Жу давай. Андай, мені без причин ұратын вообще. Себеп керек жоқ. Просто бай тұрады да. А че сен сол қолмен жазып жүрсің? Оң қолмен жаз давай. Неге сен батяң мас? На всякий случай саған. Андай, кеңестері де бір түрлі болатын. Мен бір күні дос балам тойына бару керек болдым. Астыма күшті шалбар сатып алдым. Көйлек ақшам жетпей қалды. Үйде шай ішіп отырмын. Так кішкене ақша жинап, көйлек алу керек. Көйлекке ақша жоқ десе, мама тұрып. Жоқ деп айтпа. Болмай тұр деп айт. Наху маған ол кеңес? Мен ертең тойханаға кіріп барам. Астымда күшті шалбар. Үстім жалаңаш. Қонақтардың бәрі, өй, үстіңде неге түк жоқ? Жоқ деп айтпа. Болмай тұр деп айт. Мені қазақи тәрбиемен өсірді. Ол білесіздер ме қалай? 5 жасқа дейін мені хандай сыйлады. 15 жасқа дейін құлдай жұмсады. 15 жастан кейін досыңдай сырлас деген жерге келгенде, мама тұрып, наху бізге мынандай дос. Оған даже құлғып жұмсай берейік мынау. По-любому ақша таппайды, не істейміз бұл? Мен демалдыруға жібергенде, вообще ақша кетпейтін жерге жіберетін. Таксиге салады да, бар ауылға апам мен атаңа. Апаға таксиға отырып, апаға барасың, апаң күтіп алады. И апам байқадыңыздар ма, бір көрген кезде адамды унижать етіп, бір нашар жағыңды айтқан жақсы көреді, байқайсыздар ма? Мен таксиден шығамда, о, апа деп. Апа қарап тұрып, өй, арықта кетіпсің ғой сен. Триш болып кетіпсің ғой.
Мен қарап тұрып, өзіңе қарап алсайшы. Тістерің түсіп бүкірейіп жүрсің, ибай, түкті айтып тұрған жоқпын ба саған? Барлық минустарыңмен жақсы көремін ғой мен сені. Мен апам мен атамды қатты жақсы көремін. Атам маған кішкентай кезімде құлын атаған. Өсесің, сен тойыңда соямыз деп. Қазір мен жасым 29-да. Ана фотосын жіберіп тұратын еще жыл сайын. Басында жіберген кезде анау құлын «Эй, чё там?» деп былай. Веселый. 20 жасында уже анау құлын жылқы болып кеткен былай, күлмейді. Серьезно. Жақында тағы да фотосын жіберді. Ашып қарасам, ана аттың көзінде от жоқ уже анау. Маған сенбейтіні көрініп тұр ана. Тілеген. Қанша қалды дейсің маған? Білақта үйленсейші. Но мен уверенмін, ол ат өлмейді. Атам оған жол бермейді. Бірақ мен қорқам, келесі жылы ата фотосын жібереді. Ашып қалған кезде былай ат подкапельнице жататын сияқты. Тілеген. Мен бұлай өмір сүргім келмейді. Сен үйлен. Или маған бір капля никотин берші, пожалуйста. Мен білмеймін неге үйленбей жүрмін. Может быть, ол мен бала кездегі махаббат травмасын алып қалғаннан. Себебі мен 9 класста оқып жүрген кезде ауылда бір городская бір қыз келді. И мен оны ұнатып қалдым. Жалғыз мен емес, бүкіл ауылдың жігіттері ұнатып қалды ананы. И мен ойладым, маған таңғалдыру керек ол қызды. Не істеймін дедім да, 9 класста модаға тектоник деген би келді. Мен қазір мынаны үйреніп аламын да сындырамын деп ойладым. Бір апта бойы биді дайындадым. Бір апта дайындалып болдым, үйрендім деген кезде ана қыз ауылдың старшагымен жүріп кетті просто. Уже қанша жылдар өтті арада, мен ол қызды ұмытып кеттім. Түрі де есімде жоқ. Бірақ білет мына би ешқайда кетпейді мынау. Түк істей алмаймын, ұмыта алмаймын мен мынаны. Минусы мынаны ешқайда пайдалана алмайсың қойшы. Мақтанып наңғара деп андай. Сол себепті иногда болса концерттерде билеп тұрам. Если қаласаңыздар, мен қазір только мен билеген кезде поддержка беріп тұрыңдар. И так позорить етейін деп тұрмын. Все, пожалуйста, музыка бола ма? Наху керек маған. Рахмет, конечно. Не істеймін бұны. Мен 4 жыл болды стендаппен айналысып жүргеніме. Орысша шығам көбіне, қазақша да шығам. Бірақ материал жазам түні бойы, шуткаларым, мынау күлкілі емес, мынаны алып тастайын деп. Стендаптан кейін үйге келем да, Инстаграмда упоминание ашам да, далбандар секілді. Пожалуйста, бірінші шутканы салыңыздаршы. Мен подписчиктер не деп айтады екен? Мына тілеген 30-ға кеп далбай. Не істеп жүр? 29-ға кеп үйім жоқ, машина жоқ, үйленбегем. Иногда депрессияға түсіп кете жаздайсың. Но бірақ нәрсе құтқарады мені. Қазір сол оқиғамен бөліскім келіп тұр. Ауылда жүрген кезде мені атам қой бағуға жіберді. Қой бағуға кеттім. Обедтің кезінде қойлардың бәрі суларын ішіп алып жатты. Бір қой дәл мен алдыма келіп жатты. Мен ол кезде жас өспірім кезім. Қойға қарап отырдым да, қой маған қарап тұрып, тілеген. Сен ішіңде бір депрессия барын білем. Бөліссеші деп. Мен қарап отырдым да, ішімдегі бүкіл мұңды айта бастадым. Неге мен компьютерім жоқ? Неге мен папам бай емес? Неге мен қазір компьютер ойнап отырдым, орнына сенімен сөйлесіп отырмын деп андай. Бәрі ішімдегі жасөспірім минустарымды айттым да, проблемаларымды. Сосын үйге келдік, үйге келсем атам айтады, бір қойдың құйрығы құртта кетті дейді. Қазір соны емдейміз дейді. Жарайды дедім, барсам, қарасам анау мен сырымды ақтарған қой екен. Маған айтады, сен қазір басын ұстап тұр дейді. Өзі бүйтіп ағаш алды, керосинға малды да, жақты да бүйтіп жанып тұрған отты. Мен қазір құйрығына басам, сен басын ұстап тұр дейді. Мен қойдан ұялып тұрмын. Потому что қой маған көмектесті, мен қойға көмектесе алмай тұрмын. Қойдың басын ұстап тұрған кезде атам жанып тұрған отты қойдың құйрығына бүйтіп кіргізді.
сол кезде қой маған қарап тұрып как будто тілеген. Сен бағана маған айтқан проблемалардың бәрі хуйня тілеген. Ең басты денің сау, басың аман болсын деп айтқан секілді. Рахмет барлықтарыңызға. Ең басты дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын. Мен ұлтым негізі неміс, ол шын. Қазіргі заманда официально фашист болуыма өте қуаныштымын. Бүгін кейбір орыстар бар болса ренжімеңдер жігіттер. Өмір бойы фашист болып жүрдім ғой. Кішкене шыдай тұрыңдар. Өзгеріп кетеді бір сәтте.